2017 жылға дейін Астанадағы барлық мекемелерге жарық диодты шамдар орнатылады. Нәтижесінде 90%-ға дейін қуат үнемдеуге қол жетпек. Алайда диодты өнімдерді ел бойынша шығаратын кәсіпорындар саны саусақпен санарлық. Солардың бірінде тілшіміз болып, тыныс тіршілігімен танысып қайтты. Осыдан 3 жыл бұрын шағын ғимаратта басталған кәсіп қазір қанатын кеңге жайған. LED салушы мекемесі жарық диодты шамдардың 100-ге жуық түрін шығарады. Қуат үнемдейтін өнімге тапсырыс көлемі жыл санап артуда. Бір жерде тоқтамаймыз. Әр түрлі заказдар болады. Әр түрлі клиенттеріміз өзіміздің. Мысалы, мына жерде айтып кетсек, енді мына шахтың астына мындай лампалар ойлап тапсырдық. Дизайн енді мынау сыртқы жағы бәрі бар корпус енді дайын шам болса, ішіне енді шамды өзіміз ойлап табамыз дизайн бойынша. Кәсіпорын жылына 60 мың шам шығаруды жолға қойған. Қуат үнемдеуші өнім қатты суық пен аптап ыстыққа төзімді. Жарық үнемдеудің төте жолы диодты шамдарды қолдану. Мәселен, бұлар 90%-ға дейін электр қуатын үнемдейді. Және де 2 жыл, яғни 50 мың сағат жұмыс істеуге қауқарлы. Робот құрылғылар құрлықтың арғы бетіне жеткізілген. Бұл аппараттардың арқасында қызметкерлердің жұмысы жеңілдеген. Платаны өзіміз дайындаймыз да, соған мына диодтарды отырғызып, содан мына нені саламыз ішіне, драйверді. 2 жылдан бері жұмыс істеп келеді осы жерде. Жұмыстың ешқандай қиындығы жоқ. Үйрендік осыны. LED салу үшін кәсіпорыны бүгінге дейін біраз мемлекеттік мекемелерді жарық диодты шамдармен жарақтандырды. Ендігі міндеттері тек елорда емес, елді қуат үнемдейтін өнімге көшуге үгіттеу. Асқарбек Қазанғап, Дәурен Жорқабаев, 24 KZ, Астана.